Енді рейс кешіксе әуежайда, әуе компаниясы да жазаланады. Қазір әр мәселеге қарай салынатын айыппұлдың мөлшері есептеліп жатыр. Бүгін мәжілісте тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Осылайша жаңа залдағы жаңа сессияны депутаттар жолаушылардың мүддесін қорғаудан бастады. Әріптесім Нысаналы Ығыл рет-ретімен баяндайды. Басынан дауарылмайтын әуе компанияларының бірі депутат Бақытжан Базарбекті де әуре сарсанға салған. Ол Қатардағы қызметкерлерден қайыр болмаған соң базынасын компанияның басшысына жеткізіпті. Менімен тура осындай жағдай орын алды. Фостердің өзін, Фостердің әуе компания Air Астананың президент Фостердің өзі мына қаншама халық зардап шегіп отырса да, лонж барға барып шай ішіп отқан жерінен шығарып алдық та мына халыққа жеткіздік Фостерді. Міне халықпен сөйлестік. Сол мына қазіргі былықтың несі көрінісі сол. Міне соның 622-ші рейстің нәтижесіне тексеру болды. Тексерудің қорытындысы бойынша жақ ғана айыппұл. Ол айыппұлдар болмайды. Үзілді кесілді. Айыппұлдардың санын едәуір көтеру керек, жауапкершілікті күшейту керек. Әуежай, әуе компаниялары мен әуе билеттеріне қатысты екі күннің бірінде дау. Рейстің кешіккенін кешіргенмен мүгедектер мен жас өспірімдерді рейстен қалдырғанын қабылдай алмаймыз дейді депутат. Ал егер оларды мүліктік жауапкершілікке тартсақ, компаниялар көктен жерге түсуі мүмкін екенін айтады. Аэродром сертификатын уақытша тоқтата тұру керек. Шаруашылық қызмет уақытша тоқтата тұру керек. Тура солай ғана біз мынау әуе компанияларды заңды орындатқызамыз. Азаматтар жиі арызданатын тағы бір мәселе әуежайлардың қызмет көрсету сапасы. Әр сағаты жоспарланған жолаушылар кейде ауылын айтпағанда ұшақтың өзінен уақытылы шыға алмай қалып жатады. Заңда бұл да ескерілді. Рейстерді кештірген үшін енді тек қана авиакомпания емес әуежайлардың да жауапкершілігін қарауды қарастырып жатырмыз. Неге десеңіз, кейбір уақытта әуежайлардың өзінің дайындығы болмай қалып отырған жағдайлар бар. Және мүгедек адамдар мен немесе балаларға, жүкті әйел адамдарға дұрыс қызмет көтермеген жағдайда оларға айыппұлдар салу пакеті дайындалды. Және осындай айыппұлдар авиакомпанияның басшылығы мен әуежайлардың да басшылығына беру жөнінде біз дайындалған түзетулеріміз бар. Бұған дейін тұтынушылардың құқығын қорғау заңы бөлшек сауда мен тұрмыстық қызметтерден аспайтын, ал жаңа құжатта жанаспайтын саласы аз, аяз кеңіді. Мысалы, медициналық бұйымдар мен ұялы байланыс құрылғылары кері қайтарылмайтын тауарлар тізімінен сызылды. Бұған қоса енді әуе билеттері мен туристік қызмет ақысы 100% өтеледі. Тұтынушылардың қоғамдық бірлестіктері тауарлар мен қызметтерді бақылайтын болады. Сондай-ақ несиеге алынған тауарларды қайтару шарттары белгіленді. Бірінші қабатта әртүрлі банктер отыр. Мына мысалы, сіз бір банктан несие алдыңыз, кепілдік сіз пайдаланған кезде көрдіңіз, мынау зат семейді. Мына затты сіз сатушыға тапсырасыз. Осы күннен бастап бұл мына несиенің шарттарының талаптары сізге енді тоқталады. Сіз ешқандай төлем төлемейсіз. Егер сізге ауыстыратын болса, жаңа телевизор беретін болса, содан ауыстырғаннан кейін сіз мына шарттың талаптары енді сізге енді ол міндет болады. Бүгінде электрондық сауда алаңдарының иелері сұралмайды. Сайттарға жүктілген тауардың сапасы бойынша жауапкершілік алмайды. Ол жерді алаяқтар да жайлаған. Сосын маркетплейстерге де мән беріп, жеке норма қабылдаған жөнді депутаттар. Ал министр 6 ірі электрондық сауда алаңының қазақшаланғанын айтты. Олай болса, тіл қатынасы да солай болуы тиіс. Тұтынушы бір жерге келетті, сен маған неге мемлекеттік тілде қызмет көрсетпейсің дейді, содан дау шығады, содан қоғам шулайды. Оның кеселі неде? Бізде ешбір жерде анықталмаған мемлекет, конституциядан басқа жерде мемлекеттік тілдің мәртебесін көтергіміз келмейді біз. Сондықтан заңда нақты жазылу керек. Кез келген Қазақстан аумағындағы орындаушы және сатушы бірінші кезекте мемлекеттік тілде қызмет көрсетуге міндетті деп жазу керек заңға. Президент адал азамат, адал еңбек, адал табыс қағидаты жайлы жиі айтады. Сәйкесінше сервисте адал болу керек. 3 жыл бұрын 15 мың арыз болды. 2 жыл бұрын 30 мың арыз, қазір 50 мың арыз. Неге? Бұл бір комитет үлгермейді. Бұл заң ерекшелігі, әр адам өзін қорғауға мүмкіншілік береміз. Оны әрқайсысы барып біреуге бір жүгін емес, әр адам белсенділігі арқылы барып та өзі талап етеді. Қоғамның ұйымдарының рөлін көтереміз. Олар тікелей өздері штраф салу арқылы көп мәселені шешуге болады, сотқа бармай-ақ.
тұтынушылардың құқын қорғау туралы заң жобасы әлі де жетілет, бірақ бірінші оқылымда қолдау тапты. Ондағы оң өзгерістің бірі омбудсмен институты енгізіледі. Демек, арнайы өкіл тұрғындардың шағымымен тікелей айналысады. Нысаналы ғыл, Нұрәлі Құдайберген, Сәкен Пионер, Асхат Әзіретханов, Жібек жолы.